Қарағандыда ірі жол көлігі апаты болды. Ішінде жолаушылары бар автобус жеңіл көлікпен соқтығысып қалған. Кесірінен қоғамдық көлік қарсы бағытта келе жатқан тағы бір көлікке барып ұрынған. Қатты соққының салдарынан 5 адам зардап шегіп, ауруханаға жеткізілді. Қалған жолаушыларға да медициналық көмек көрсетіліп жатыр. Алайда есін әлі жия алмай жатқан 2 адамның жағдайы ауыр. Машину дайте сюда. Қатты соққыдан қоғамдық көлік 180 градусқа айналып кеткен. 54 жастағы жүргізуші мен 50 жастағы тағы бір адам ауыр жарақаттармен жансақтау бөліміне жеткізілген. Сондай-ақ автобустың тағы 2 жолаушысы ауыр зардап шекті. Аталған факт бойынша қылмыстық іс қозғалды, тергеу амалдары жүргізілуде, тиісті сараптамалардың барлығы тағайындалды.